Достар, мен Нұрбат Жақсылығы. Мен бүгін мына Майнкрафтта мен алдыңғы бөлімде мынандай стол және мынандай не істедім. Достар, мен бүгін мынаның артына бір секретный не бір жер істеймін деп айтып едім ғой келесі бөлімде. Енді соны бүгін істеймін. Бірінші мына жерлер бүйтіп қазып алайық. Достар, факел алып алайық. Факел міне мынаның ішінде. Істеп, және екі жағынан бүйтіп қойып. Ох, достар, даже угольге дейін толмай яқты. Так, үш блок болды. 4, 5. Міне қып. 1, 2, 3, 4, 5. Даже достар, железо тауып алған ғой. 1, 2, 3, 4, 5. Достар, мен міне мынандай нәрсе болдым. Сосын келесі күнде мынандай үйіме заттарды қоямын. Әзірше қазір мен үйіме мынандай шкаф қойып қояйын. Екі нелік мынандай екеу. Достар, міне мен екі нелік шкафты істедім. Міне достар, енді менің үйім осындай. Әлі мен секретный үйлерді сондай нелер істеп жүре беремін, достар, үйретіп. Не, ваннаға жуынып алайық. Ванна, ванна. Бүйтіп жүзіп жүре онда. Достар, енді жуынып алайық. О, достар, шығайын енді. Сіз қараңыз, ана су төгілмейді. Достар, енді мен осымен менің видеом аяқталды. Осы видеоны лайк басып, подписаться деген кнопканы басып, колокольчик басып кетіңіздер, достар. Енді осымен менің видеом аяқталды. Осы видеоны лайк басып, подписаться деген басып, колокольчик басып, достар, қайтадан айтып кетейін. Бәріңізге пока-пока.